турнеміздің мақсаты ә, мемлекет алдындағы айрықша міндеттердің бірі руханият кеңістігін ұлттық тәрбиемен астастырып патриоттық идеологияны қалыптастыру және қазақ даласындағы дарынды дарабоздардың есімдерін дәріптеу арқылы төл өнерімізді қастерлеу ұлттық ұлтымыздың ән дамыту болып табылады осындай ә, республикалық таңда хатимұғжангілы бердіғалиевтың турнесі аясында он бесінші маусым алматы қаласында құрманғазы атындағы қазақ ұлттық халық аспаптары оркестірінің концерттік залында шырқал төгіл дауыс атты үлкен концерт берейін деп жатырмыз бұл концертке фатимала жаңгірұлымен қатар қазастан республикасының еңбек сіңірген қайрат әртісі әнші классикалық бағыттағы әнші қантқали камолұлы қожақов және ерен еңбегі үшін медалінің иегері филармония әншісі айбар қайырханов қатысатын болады енді алда турнеміз он жетінші маусым жетісу облысының талдықорған қаласында түркістан облысының яғни жиырма бірінші маусым күні шымкент қаласында және абай облысының жаңадан құрылған абай облысының семей қаласында өткізілетін болады яғни yani, концерттерге кімдердің қатысатынын жаңа ғана айтып өткен болаты жалпы бағана айтып кеттіңіздер біз бірнеше қалаларға барып турне ұйымдастырамыз деп жалпы ол жақтағы көрермендерді сіз немен қуанта аласыз жалпы ә, турнелеріңіз сіздердің немен ерекшеленеді енді бұл сұраққа мен жауап берейін турненің бас қасында жүрмін ә, былай ғой мысалға дәстүрлі хатимолла жангірұлы ағамызды дәстүрлі ән өнерін насихаттаушы соның ішінде айтыскер ақын ретінде жыршы термеші ретінде біледі иә қай жерде болмасын қай елде болмасын өңіріміздің фатималай жәңгірұлының есімі жаңағыдай афишасы жарыққа шығып есім жарияланған уақытта ә, дәстүрлі әннің өзіндік бір тыңдармандары болады солардың барлығы келген еді қостанайда өткен концертте де павлодарда өткен концертте де мына ақтөбе қаласында өткен концерттердің барлығында біз соған куә болдық дәстүрлі ән өнерінің тыңдармандары бар екенін зал толы концерт болды енді осындай ә, жаңа айтқаным дәстүрлі ән өнерінің өзіндік і бар себебі бұл енді домбыра дәстүрлі ән дегеніміз бұл біздің ұлттық кодымыз қазақ атқа қалай шапса қазақ домбыраның үнін қазақтың мына дәстүрлі әнін қалай тыңдап қалай, қалай шабыттанса дәл сондай күйде қазақ өнері әрдайым осындай кісілердің арқасында дами береді басталғалы бері ақпараттық қолдау бізге білдіріп отырған батыс қазақстан облысы өңірлік коммуникация басшысы әли бердешевтің ұжымына және алматы қаласының өңірлік коммуникациялық қызметі ұжымына алматы телеарнасының ұжымына жалпы барлық журналистерге үлкен алғысымызды білдіреміз рахмет